Түркістанда ұлттық мектеп лигасының спорт жарыстары өтуде. Жарыстың негізгі мақсаты жасөспірімдер арасында бұқаралық спортты дамыту, салауатты өмір салтын насихаттау, оқушыларды қоғамға белсене араластыру болып табылады. Жалпы футбол, баскетбол, волейбол секілді спорт түрлерінен өтетін жарыста оқушыларға бапкер, кәсіби маман бекітіліп, командалар арнайы спорттық формалармен де қамтамасыз етілген. Қаңтар айында басталған спартакиадада спортшы оқушылар өнер көрсетіп келеді. Жеңімпаз болған команда облыстық, республикалық, халықаралық жарыстарға барып, ел намысын қорғайтын болады. Наурыз айында облыстық чемпионатта әр аудан қаладан үздік командалар марапатталады. Футзал жарысында ұйымдастырып жатқаны 3 жыл болды. Біз командамызбен республикалық сайыстарда былтыр 5-ші орыннан көріндік, ал мектепшілік ойындарда 2-ші жүлделі орынға ие болдық. Футзалдың үлкен футболдан айырмашылығын айтатын болсақ, бұда еш айырмашылығы жоқ. Адам санының аздығында және алаңның кішірек болғанда. Алдағы мақсатымыз республикалық жарыстардың жүлделі орынды иелену. Мектебіміздің атын бүкіл Қазақстанға танытсақ дейміз, солай-солай болашақта Қазақстанның атында әлемге әйгілетсек.